12 жастағы баланы, міне мына хайуан үйіне ұлтау сұлаумен алдап үйіне алып келді. Не үшін дейсіз? Зорлайым деп. Зорлайым деп алып келді міне 12 жастағы баланы, қыз баланы. Міне мына үлкен еркек адам. Не дейсіз енді, ағайындар? Қаз видеоны көресіз, мұрны ғана батыр, білмейім. По-моему, қолынан ұстап алды соны істейін дегенде. Ұрды ма? Ұрды, скорее всего. 12 жастағы баланы, қыз баланы. Не дейсіз енді, ағайындар? Ассалаумағалейкум, құрметті қауым, сіздермен бірге Сулы. Сіз Азмас YouTube парақшасында қазір мінем осы видеоны қараймыз. Бетіне жөндеп қарап алыңыз. Кім екенін біліп алыңыз. Бастайық. Есте қаласында болған, Түркістан облысы. Қарағанды қаласына жұмыс істеуге келдім. Қысқалауы қағанатқа. Бүгін 2 март күні. Бұқар жауап 96 бірінші подъезд. Таяғының қасындағы. Подъезде 12 жасар қызды үйге шақырдым. Где-то әбеттердің шамасында, бірлердің шамасында, 12-бірдің шамасында. Не істегің келді омен? Үйге шақырдым. Үйге шақырдым, не істегің келді? Енді ойымда арам ой болдың, мойындайым, үшін мен. Одан қашпайым, ойымда болды. Бәрім істеп тұрған нәрсен, бәрім мойындап тұрым. Сосын, одан кейін не істедің? Одан кейін дос болам шақырып. Қандай дос болған? Бұлат деген дос болған шақырдым. Дос болған. Сонымен ол бір жат флешка алам деді, флешка алға келді, сонымен флешка алға бардым. Істеген ісім бәрі мойындап тұрмын. Қай жақта тұрасың? Ау? Қай жақта тұрасың? Жетте қаласы ғой, жетте. Түркістан облысы, Шымкент қаласы. Сосын қай уақытта қашып кеттің? Қашқанда білесіз ғой, екілердің шамасы ғой, 2.5-1.5 шығар. Енді 3-тің кезімізде. 1-2-3-тің кезінде ғой, 2-3-тің шамасында. Қайда қаштың? Қайда қашқанда дос боласында қалдым, Влад деген. Әйелім бар ма? Әйелім бар, иә. 2003 жылғы жолда. Аты жөні кім? Аты жөні Айдана. Фамилиясы? Жораева. А? Жораева. Ол қай жақтыкі? Өзім жақты, жетейдің адамы ғой. Жетті оны көрші алдық қой тұр жөні. Естіңіз, енді мен осы мал айтып атқанын 2 наурыз күні үйіне шақырыпты ана кішкентай баланы. 12 жастағы бала, қыз бала, подчеркиваю, құрметті қауым, арам ойын болды дейді, зорлайын деген. Алхамдулла, міне қолынан ұстап алды. Мұрны ғана батыр. Кім біледі енді, мұрнынан бір тартып жүрген шығар. Аз емес, мына одан да көп бытшын шығару керек еді мына малдың. Ана ата бабаларымыз бұрынғы заманда соларға қарағанда ана қыз балаларды 13 жастан кейін күйеуге шығарған, күйеуге берген. 13 жастан кейін мына 12 жастағы баланы зорлайым деп үйіне алып келіпті. Ал не дейсіз енді, ағайындар? Соны мына сотқа берді ғой. Сотта не болғанын білесіз ба? Қазір айтып беремін сізге. Видеосы болады соттың. Құрметті қауым, біз жаңадан ашқан телеграм каналымызға, Азмаз деген телеграм каналымызға жазылыңыз. Сілтемесі видеоның астында болады, бірінші сілтеме. Өз жерде күн сайын 3 жаңалық шығады. Жақсы-жақсы жаңалықтар, свежий жылпылдап тұрған хабарлар. Так что сіздерді сол телеграм каналымызға жазылуға өтініш. Ал енді ана сотта болған оқиғаны қарап жіберейік, тыңдап жіберейік. Нұрбек Сегізбайұлы, видеозаписи, если честно, перед глазами возникла такая ситуация, у меня тоже есть дочь 16 лет. Это неправильно с вашей стороны, это девочка несовершеннолетняя, поэтому я применила в отношении вас, хоть и вы впервые привлекались к административной ответственности, я применила в отношении вас административный арест. Я надеюсь, находясь в спецприемнике, вы подумаете
что вы совершили, и впредь таких правонарушений совершать не будете. Административный арест дейді в спецприемнике. Ол деген не? Айтып берем қазір сізге. 30 күнге ғана максимум сол спец арест болады, административный арест болады. 30 күн. Спецприемнигіміз деген ол не емес, не түрме емес. Ол мына мала түрмеге түссе, осындай неме обвинениелермен. Өзіден онымен не істейтінін өздеріңіз білесіз. Бөтелкеге отырғызады сразу же, бытшытын шығарады. Кішкентай балаларды осылай зорлайын деген үшін. 30 күнге административный арест спецприемникті деп атыр. Ол дұрыс па жоқ па? Ағайындар, өз пікіріңізді жазып жіберіңізші мына видеоның астына. Мен просто түсінбей тұрмын. 12 жастағы баланы, балаларыңыз бар ма? Қыздарыңыз бар ма? Бұл дұрыс па жоқ па? Мен что-то вообще абсолютно түсінбей қалдым. Қазана 30 күн отырады ма, отырмайды ма? Алла тағаланы ғана біледі. Ол содан шықса, ойында қандай арам ойдар бар екен білеміз ба? Не істейтінін білеміз ба? Осындай спокойно шығып кетсе, ешқандай наказаниесі болмады практически. Не істейді? Естественно, менің ойымша, конечно же, басқа балаларды үйіне кіргізіп зорлайды уже осы кезде. Ау, осындай оқиғалар онда болды ма, болған жоқ па? Біз онда білмейміз, может быть, мынау бірінші рет емес. Может, бірнеше рет уже осылай істеп жатқан. Міне осы ғана, бізге білетініміз осы ғана. Мен біздің вообще, в принципе, мынау әділ ме, әділсіз ба? Мен что-то вообще түсінбей қалдым. Біздің заңдарымыз қандай? Не болып қалды мына? Кішкентай балаларымызды вообще, в принципе, защитаға штыки істей алмаймыз. Бұл дұрыс па, жоқ па? Өз пікіріңізді осы видеоның астына жазыңыз. Құрметті қауым. Тағы да еске сала кетейін. Бізде жаңадан ашылған Азмас Телеграм каналымыз. Күн сайын 3 жаңалық шығады. Соған жазылуға сіздерге үлкен өтініш. Сілтемесі видеоның астында болады. Соған жазылыңыз. Бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Сулы Азмас YouTube арнасы. Барлықтарыңызға сау саламат. Аривидерчи. Салам алейкум.